Қазақты әлемге танытқан ерекше өнер иесі Алтынай Байтоқанова былтыр ауыр науқасқа шалдығып, күні кеше дүниеден озды. Әртіс өмірінің соңғы айларын аурухананың жансақтау бөлімінде өткізген. Марқұмның соңында ізін жалғайтын жалғыз тұяғы ұлы қалып отыр. Алтынай журналистика факультетін бітіріп, кейін сиқыр өнерімен шұғылданып, үлкен жетістіктерге қол жеткізді. Швейцария, Грекия, Италия, Польша, Түркия, Қытай және өзге де көптеген елдердің көрермені арудың талантына тәнті болған. Өткен жылы Қытайда өткен сиқыршылардың халықаралық фестивалінде Алтынай бас жүлдені жеңіп, иллюзионистер байқауының бас жүлдегері атанғанда. Алтынай көрсеткен көріністер шын мәнінде таңға жайып еді. Сахнада 7 минут ішінде 14 көйлек ауыстырып үлгеретін. Әлемді мойындатқан аса талантты қазақ қызының қазасына ортақтасып, күллі қазақстандықтар мен Алтынайдың ет жақын бауырларына көңіл айтамыз.